Қарағанды облысында медициналық нысандардың құрылысы қарқын алды. Нұра ауданының өзінде келер жылы 10 дәрігерлік амбулатория мен фельдшерлік акушерлік пункт қолданысқа берілмек. Ауқымды жұмыстар ауыл медицинасын дамыту ұлттық бағдарламасы аясында жүзеге асып жатыр. Енді тұрғындар ем алу үшін Шалғайдағы аудан орталығына немесе қалаға қатынамайды. Заречный ауылында жаңа фельдшерлік акушерлік пункт пайдалануға берілді. Бұған дейін тұрғындар ем қабылдау үшін қалаға баратын. Енді жергілікті дәрігерлер кез келген уақытта қажетті көмекті көрсете алады. Үлкен кісілерге ыңғайлы, конечно, ол жүрмейтін көліктер жоқтары бар. Оларға қиын болады таксимен әрі-бері жүру. Қазір бәрі өсіп майды. Жаңа ғимаратқа көшкелі дәрігерлердің де жұмыс жағдайы жасырған. Бұрын қажетті жабдықтың жоқтығынан олардың қолы қысқа еді. Оның үстіне бөлмелері аяда ескі ғимарат жайсыз еді дейді осында ұзақ жылдар акушер болып жұмыс істейтін Несіп Әлінұрова. Бұрын біз отырған жұмыс орнымыз ескі болды. Ол не типовой, а үй болды. Онда біз отырғанда жағдайымыз кішкене нелеу қиындау болатын. От жағылатын пеш. Көмір салып, жағдайымыз жақсарды, аппараттар әкелді. Бәрі таза, жаңа бәрі. Қазір Нұра ауданында медициналық нысандардың құрылысы қарқын алған. Келер жылы ауыл медицинасын дамыту ұлттық жобасы аясында 10 ауылда дәрігерлік амбулатория мен фельдшерлік акушерлік пункт пайдалануға беріледі. Жаңа мекемелерді маманмен қамту мәселесіне де мән берілген. Әр келген жас маманға 8 миллион 500 мың теңге көтермақы төленеді. Бұған қоса баспана алуына қолдау көрсетіледі. Очень сложно, чтобы в село приехали. Жас мамандарды ауылға тарту өте қиын. Қазіргі әлеуметтік қолдаулар олардың қызығушылықтарын тудырып отыр. Бұрын соңды жетпеген салалық дәрігерлер келді. Қазір ауданда кардиолог қана жетіспейді. Себебі дәрігеріміз бала тәрбиесімен үйде отыр. Жалпы ұлттық жоба аясында өңірге қарасты Шалғай ауылдарда 47 медициналық пункт, 34 фельдшерлік акушерлік пункт және 11 дәрігерлік амбулатория салынады. Олар заманауи үлгіде жабдықталып, қызмет көрсету сапасы жақсарады дейді мамандар. Руслан Нұрланұлы, Сайран Ақанбаев, Зарина Зулпухар, Қарағанды облысы, 24 кезет.